Қазақстанда әуе жолаушыларының құқықтарын қорғау күшейтіліп, әуе компанияларының жауапкершілік аймағы кеңейтілді. Бүгінгі шығарылымда нақты не өзгергенін және ұшақ жолаушысының қандай құқығы бар екенін айтамыз. Алдымен мынаны анықтап алайық. Не себепті әуе компаниялары үшін кейбір ережелерді қатаңдату туралы шешім қабылданды? Бұл қазақстандықтардың отандық әуе тасымалдаушыларға қатысты көптеген шағымдардан кейін қолға алынып отыр. Қазақстанда әуе жолаушыларының құқықтарын мейлінше қорғау үшін республиканың әуе кеңістігін пайдалану және авиация қызметі туралы заңға түзетулер енгізілді. Сондай-ақ әуе көлігінде жолаушыларды және жүктерді тасымалдау ережелері өзгертілді. Сонымен алғаш рет ресми деңгейде рейс мәртебесінің өзгеру ұғымы енгізілді. Егер бұрын әуе компаниялары жолаушыларды рейс айтарлықтай кешіктірілген немесе тоқтатылған жағдайда тамақтандыруға, сондай-ақ қонақ үйге орналастыруға міндетті болса, енді мұны ұшу немесе келу уақытына әсер ететін кез келген өзгерістер кезінде жасауға міндетті болады. Салыстыру үшін айта кетейік, бұрын рейс 4 сағатқа кешіктірілсе, жолаушыларды тамақтандыруға және түнде 6 сағатқа немесе күндіз 8 сағатқа кешіктірілсе, қонақ үйге орналастыруға міндетті болған. Сонымен қатар жолаушыларға ұялы байланыс нөмірі мен электрондық пошта мекенжайы бойынша рейстен кешігу туралы хабарлау міндетті болды. Әуе тасымалдаушысы ұшу уақытының өзгеруі туралы барлық деректерді жазып қана қоймай, жолаушының құқықтары туралы толыққанды ақпаратты ұсынуы керек. Бұған дейін Қазақстанда заңның бұл нормасы болмаған. Ал жолаушыларды хабардар ету ерікті негізде жүргізілді және кей жағдайда жолаушылар тек әуежайға келген кезде ғана өзгерістер туралы білген. Сонымен қатар әуе компаниялары өзгерістер туралы ақылы негізде ақпарат беріп келген жағдайларда болған. Әуе компаниялары жолаушыларға рейстің кешігуіне байланысты өтемақы төлемесе, оларға айыппұл салынады. Бүгінде өтемақы тасымалдаушының кінәсінен рейстің кешіктірген әрбір сағат үшін билет құнының 3% көлемінде белгіленген. Уақытында келмеген рейс үшін өтемақы қалай есептеледі? Мысалы, билеттің құны 50 мың теңге, 3% деген 1 сағаттық кідіріс үшін 1,5 мың теңге. Егер рейс 5 сағатқа кешіктірілсе, онда бір билетке өтемақы 7,5 мың теңге болады. Қадағалау органының талдауы көрсеткендей, кейбір әуе компаниялары жолаушыларға өтемақыны уақытылы төлемейді. Әуе компаниялары ұшу күнінен бастап 6-7 ай ішінде өтемақы төлемеген деректер бол. Жаңа норма кешіктірілген рейс үшін өтемақыны уақытылы төлемейтін әуе компанияларына қатысты шаралар қабылдауға мүмкіндік береді. Бұл үшін әуе тасымалдаушысының айыппұл түріндегі әкімшілік жауапкершілігі енгізілді. Бұрын бұл норма заңнамада болмаған. Енді жолаушылар рейс 5 сағаттан көп кешіктірілсе, ақшасын толық қайтарып алуға немесе билетті қайта брондауға құқылы. Бұған дейін ұшудың бастапқы мерзімі мәлімделген сәттен бастап кем дегенде 10 сағат өтуі қажет болатын. Яғни, енді тасымалдаушының кінәсінен рейстің мәртебесі 5 сағаттан артық мерзімге өзгерген кезде жолаушының таңдауы бойынша тасымалдаушы билетте көрсетілген межелі жерге дейін жақын рейспен оны жеткізіп салуы тиіс, немесе жолаушыға билеттің толық құнын қайтарады. Жеке қаражат бағдарламасы мынаны ескертеді: соңғы таңдау тұтынушыда, яғни ақшаны қайтарып аласыз ба, әлде жақын рейспен ұшасыз ба, оны өзіңіз шешесіз. Сондай-ақ құжатта жаңа тармақ пайда болды. Оған сәйкес тасымалдаушы тиісті арызды қанағаттандырудан толық немесе ішінара бас тартқан жағдайда, немесе оған жолданған шағым 15 жұмыс күні өткеннен кейін жауапсыз қалса, тасымалдаушыға нақты талап жолданады. Тасымалдау шарты бойынша талап қою мерзімі 2 жыл. Сондай-ақ заң әуе тасымалдау ісіндегі талап мерзімі қай сәттен бастап есептелетінін нақты түсіндіреді. Ол талап қоюға негіз болған оқиғадан кейінгі күннен басталады. Азаматтық авиация комитетінің барлық маңызды өзгерістерін қорытындылай келе, жеке қаражат бағдарламасы мынаны естен шығармау керектігін ескертеді. Егер бұрын тамақтану, қонақ үй, трансфер қызметтері рейс кешіктірілген және тоқтатылған жағдайда ғана ұсынылған болса, қазір өзгерістер енгізілуіне байланысты тасымалдаушылар рейстің ұшу немесе келу бағытына, уақытына әсер ететін кез келген өзгерістер кезінде жоғарыда аталған барлық қызметтерді ұсынуға міндетті.